Армыстар құрметті көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Ернар Тайжа және бүгінгі мерекелік бағдарламамыздың қонағы теолог, дінтанушы Кеңшілік Чыхан. Кеңшілік мырза, қайырлы күн. Қош келдіңіз. Ең әуелі осы уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Өзіңізбен жыл сайын сондай бір дәстүрге айналып десек артық етпейтін шығармын. Дәл осы сұхбат алаңында осы наурыз қарсаңында кездесіп тұрамыз. Биыл енді өзгеше формат, өзіңіз көріп отырсыз, қазақы дастархан, қазақ үйде отырмыз. Енді бүгін де біздің қаузайтын тақырыбымыз ұлыстың ұлы күні, наурыз мерекесі жайында болмақ. Сонымен енді өзіңіздің айтарыңыз көп, бүгінде тың ақпарат естігіміз келеді. Шыны керек, биылғы жылы наурыз мейрамы жаңаруды жалпы білдіретінін бәріміз білеміз. Сондықтан да бұған байланысты мемлекет басшысының өзі де айтқан болатын. Бұл мейрам жаңаруды, яғни жаңа ерекше форматта өтуді талап етеді. Заман ағынына сай осы тұста енді біздің де көзіміз шалды. Әлеуметтік желілерде мына ақпарат айдынында жалпы мемлекеттік органдардың өзінде осы наурызды тойлау мәселесіне жаңағыдай арнайы жаңағыдай жобалар дайындауда. Енді бұл тақырыпты кеңінен тарқатайық. Өзіңіз не дейсіз, жалпы қалайша біз тойлауымыз керек? Жалпы бұл сұрақты біз жылда қойып отырамыз. Биылғы жылы наурыз несімен ерекше болмақ? Жалпы енді қайырлы күн дейік барлықтарыңызға. Шын мәнісінде наурызда наурызға жолығу жақсы бір дәстүр деп айтамыз. Наурызда да өз тілейміз ғой. Келесі наурызға аман есен жетейік деген сияқты. Сондықтан да тағы да бір наурызда жолығып отырғанымызға өте қуаныштымын. Екіншіден, әрине бұл наурыз енді біз мынау жалпы бір мемлекетті, бір халықты, белгілі бір жаңағы мәдениетті қандай да бір құрамдас бөлшектерден тұрады дейтін болсақ, оның біреуі тіл, біреуі дін, біреуі дәстүр деген сияқты дүние ғой. Наурыз енді біздің бұл тікелей мәдениетімізде орны бар. Біздің мынау ғасырлардан бері қарай жалғасып келе жатқан бір ұлттық дәстүрлеріміздің біріне айналып кетті. Сондықтан да наурыз деген кезде жалпы халықтың түсінігінде болсын, танымында болсын, біздің күнтізбелік жағдайымызда болсын, үнемі бір жылылықтың, жаңарудың, жаңағы серпілістің, енді батыста көрісу деп жатамыз. Бұның өзі жаңағы қыстың қиыншылығынан шыққан адамдардың бір-бірін аман есен көрісу ғой. Сондықтан да осындай бір жақсы бір символдық, рәміздік мәні бар мәселе де. Сондықтан да мемлекет егер қандай да бір ұлт, қандай да бір мәдениеттерден, дәстүрлерден, салттардан тұрады дейтін болсақ, ол мемлекеттің, мәдениеттің, ұлттың сол құрамдас бөлшегін айналып кеткен салт дәстүрлерімізді қанша жаңғыртсақ, сонша біздің бояуымыз нығая береді. Яғни халық, әлемде қанша халық бар, әр халықтың өзіне тән ерекшеліктері бар. Ал енді біздің өзімізге тән ерекшеліктеріміз не деген кезде, осы ұлттық мерекелеріміз, ұлттық жаңағы дәстүрлеріміз, салттарымыз, тіліміз, дініміз деген сияқты. Сондықтан да наурыздың осы тұрғыдан алған кезде орнын жаңа былайша айтқан кезде басқа нәрсемен толтыруға келмейтін құндылықты жағдайы бар. Сол себепті де наурызды біз мемлекет әрине тәуелсіздік алған жылдардың алдынан бастап наурыз тойлана бастады ғой, енді 80-ші жылдардың аяғынан бастап. Дегенмен де қазіргі формат, қазіргі наурызға деген түсінік кішкене символдық болмаса бір атап өтетін уақытша бір өтпеліліктен тұрақтылыққа қарай өту керек деген бір мәселені айтады. Өйткені шын мәнісінде бұл бір халықтың жаңғыруының, рухани жаңғыруының, санасының тәуелсізденуінің, өзіндікін бағалаудың бір көрінісі да. Өйткені халық егер өзіндегі құндылықтарды бағаламайтын болса, қазақта да жақсы сөз бар ғой, өзіңді өзің сыйласаң жат жанынан түңіледі деген. Сондықтан да өзіңнің құндылығыңды бағалай білген кезде ғана сіз басқалардың құндылығын түсінесіз, болмаса басқалар сіздің құндылығыңызды бағалайтын болады. Сондықтан да біз наурызды өзіміздің дәстүріміз ретінде өзіміз бағалайтын деңгейге, яғни сол уақытқа келген сияқтымыз. Мемлекет басшысының да айтып жатқан мәселесі сол. Сондықтан да бұны жаңағы бір атап өтетін бір уақытша кезең, немесе қандай да бір киімді киіп шығатын, немесе қандай да бір киіз үйдің айналасында жаңағы бір-екі күндік деген сияқты бір мемлекеттік мереке деген дәрежеден көтеріп, ұлттық, халықтық үлкен бір құндылыққа айналдыру деген мәселе тұр. Ол деген сөз жаңағы адамның соны күтуі. Мысалы, кезінде кеңес одағы кезеңінде біздің санамызға жаңа жылды қалай сіңірді, кеңес одағының кезінде жаңағы әртүрлі атаулы мерекелер қалай сіңді, сол сияқты біз де оны құндылықты жаңғыра беретін болсақ, ертең өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың санасына да бұл сіңеді. Кезінде біздің бала кезімізде біз наурызды осылай тойлайтын едік, біздің аға буындар осылай тойлайтын еді, мемлекет осылай атап өтетін еді деген сияқты жақсы естеліктер тудыру үшін біз оны былай жатқан кезде жаңартып отыруымыз керек. Жаңартып отыру деген сөз бір жаңа нәрсе ойлап табу деген сөз емес, оның деңгейін көтеру керек деген сөз.
Яғни жаңағы рәміздік деңгейінен үлкен ұлттық құндылықтық деңгейіне шейін көтеретін болсақ, менің ойымша Наурыз оның ішінде әрине оның мазмұны бар. Ол жерде жаңағы өзара сыйластық бар, түсіністік бар, кешірім бар, талпыныс бар, жаңаруға ұмтылу деген нәрселер бар. Салт-дәстүрдің, ұлттық құндылықтардың, тәрбиенің жаңғыруы деген мәселелер бар. Өйткені бұның барлығы бірінсіз бірі болмайтын қалыптасып жатқан дүниелер. Былайша айтқан кезде Наурыз деген ол тек қана бір мереке, бір қызыл күндер, күнтізбедегі қызыл күндер деп қарасақ, олай да болуы мүмкін. Бірақ оның астарында өте үлкен тағылымдық, ғибраттық мәселелер жатыр. Сондықтан да ұлттық болмысқа оралу деген дүние осындай бір тетіктер арқылы жүзеге асады. Яғни сіз бір лозунгтар арқылы, ұрандар арқылы жасауыңыз мүмкін, бірақ оның себептері болмайды. Сондықтан да мінекей біз Наурызда өзіміздің үйлерімізге, киіз үйлерімізге кіруіміз, ұлттық киімдерді киюіміз, ұлттық астарымызды ішуіміз, жаңағы Наурыз көже қыдырып ішуіміз, ағайын достарының арасындағы туысқандық қарым-қатынастың нығаюы, былай айтқан кезде балаларға тәрбиелік мақсатта осындай көріністерді көрсетуіміз, бұның барлығы біздің ұлттық болмысымыздың сабақтастығын қайтадан қалпына келтіру деген бір талпыныс қой. Сондықтан да менің ойымша осы Наурыздың атауынан гөрі мазмұны әлдеқайда біз үшін маңызды. Және соны жаңғыртатын болсақ, мына қоғамдағы әртүрлі келеңсіздіктер, мынау қазіргі кездегі жаңағы адамның адамға жатпауыр болып кетуі, қатыгез болып кетуі, тәрбие мәселесінде кейбір олқылықтарымыз, ақсақтықтарымыздың бәрін осы нәрселер арқылы толтырамыз. Өйткені неге ол жерде символдық рәміздік көптеген оның тағылымдық тәрбиелік мәндері бар. Кісінің ала жібін аттамау керек, аттап қойған жағдайда кешірісу керек, жаңағы үлкеннің алдынан кесіп өтпеу керек, үлкендердің батасы мен елге көреді, баталу үшін үлкендерге қызмет жасау керек. Ол жердегі жаңағы қыздыр ата персонажы деген сияқты болмаса, үлкендерден баталу деген сияқты болмаса, ағайын туыс көрші қолаңның бір-бірінің үйін аралап көже ішіп, жаңағы туысқан қарым-қатынасын нығайту, бұл да қазіргі қалалық қоғамға өтіп бара жатқан халық үшін бір қажетті дүние. Сондықтан да осы ағайынның, туысқандардың, жаңағы дос-жаранның, көрші-қолаңның, жалпы халықтың арасындағы ауызбіршілік осындай бір өзінде бар нәрсені бөлісу, өйткені ол жерде Наурыздың екінші бір мәнінде осы нәрсе бар. Наурызда ашылмаған қап қалмау керек. Жалпы жаңағы айтып отырған дүние, бұл ішкі мазмұн деген дүние, бұл көп жағдайларда қазіргі қоғамдағы, қазіргі біздің әлеуметтегі маңызды мәселелер ғой. Сондықтан да біз бұны жай ғана жаңағы рәміздік мәселеден осындай ұлттық үлкен мүддеге негізделген, ұлттың болмысына негізделген біздің бір тетігімізге айналдыратын болсақ, Наурыз арқылы кейін сол Наурызда алған атмосфераны қалған уақыттарға қарай тарататын болсақ, менің ойымша өте көп үлкен жетістіктерге қол жеткіземіз деп мен өзім ойлаймын. Бұл енді кешіріңіз, бір күннің енді бір жылдың ісі емес. Әрине, мынау саяси сана деген дүние бар, адамның жаңағы рухани санасы деген дүние бар, діни санасы деген дүние бар, көптеген нәрселер бұған ықпал жасайды. Жалпы бұл мынандай дүние ғой. Кезінде қазақтың жаңағы ұлттық санасын басқа жаңағы халықтардың елігіне өтуіне қанша қызмет жасалған болса, агитациялық, идеологиялық, мысалы партияның тағы басқа деген сияқты, сол сияқты бұл біртіндеп халықтың санасына сіңірілу керек. Яғни халық ол өзіміздікі деп қабылдайды, бірақ оны жарыққа шығару үшін, оны шын туайтында жаңағы күн тәртібіне енгізу үшін, мен Наурызды өзім жаңағы республикалық деңгейде мереке ретінде сезінуім бөлек, а отбасылық деңгейде құндылық ретінде сезінуім бөлек. Сондықтан мен оны отбасылық құндылық ретінде, ұлтымның бір құндылық ретінде, сол күнге үлкен бір бүкіл қазақта болып жататын көңіл күйді сезіну үшін ол менің санама әбден орнығу керек та. Сондықтан да бұл жерде осындай бір күрделі мәселе болады. Бір күнде болмауы мүмкін, бір Наурызда өтпеуі мүмкін. Бұны ақырындап жаңағы мемлекеттің көңіл бөлгеніне қарай, соған қарай жаңағы ұйымдастырған идеологиялық жаңағы не дейді, үлкен қандай тетікке айналдыра алады, қандай жоспарлар бар, соған қарай бұл дамиды. Өйткені кез келген не, кез келген жаңағы мемлекеттің былайша айтқан кезде саясаты сол мемлекеттің идеологиясының бір құрамдас бөлшегі ғой. Ол шын мәнісінде адамның игілігі, сол қоғамда өмір сүріп жатқан азаматтардың жаңағы байқуатты тұруы, өз арасында тәртіп тәрбиенің болуы, бір арасымен өз арасында сыйластықтың болуы түптеп келгенде мемлекет үшін пайда. Өйткені ортадағы алауыздық, жек көрушілік, қызғаныш, күрес, текетірес, бұның барлығы жекелеген әлеуметтік жағдай шығар, бірақ ол мемлекетке теріс әсер тигізеді. Тіпті отбасылық қатынас, сол үшін қазақ айтады ғой, отан отбасынан басталады. Яғни отбасы дұрысталатын болса, отан да дұрыс болады. Өйткені кез келген мемлекетте азаматтар, сол азаматтардың игілігі, түсінігі сол мемлекеттің негізгі көзқарасын қалыптастырады. Сондықтан да бұны мемлекеттен бөлек дүние, мемлекетке тие пайдасы жоқ, бұл жекелеген адамдардың немесе бір көрші қолаңның ғана шаруасы деп қарауға болмайды. Бірақ бұл талпыныстар мысалы жылда жасалып жатыр ғой,
Бул жаңа улуттук кунулуктарыбыздын көрүнүштөрү, айкын көпчүлүк мисалы мен өзүм жаңа эстип жатам, билип жатам. Алайда маселе неде, неликтен биз жыл сайын жаңа кайта осы бир жаңаруу, жаңгыртуу маселесине кайтып оралып жатабыз. Энди көрдүңүз ба, бул жерде мына жаңагы жаңа жогоруда айттык го, биз сананын калыптасуу деген. Ул сананын калыптасуу алы күнгө чейин мисалы биз өзүбүздүн кундуктарыбызды сол Наурыз менен шектелген сыяктуу бир форматка өткөзүп алдык. Шын мәнісінде бұл біздің енді я мереке болды, бірақ біз оған дейін де, одан кейін де жаңағы қазақи қонақжайлық санамызды кезінде жалғастырдық қой. Сондықтан да бұны осы қайта-қайта айтудың астарында осындай бір мәселе жатыр. Біріншіден біз екі бағытқа қарай жаңарамыз деп ойлаймын. Біріншіден біз дәстүрлерімізді, құндылықтарымызды, мәдениеттерімізді қайтадан жаңғырту арқылы жаңарамыз. Яғни кейбір нәрселерді жаңарту негізі жақсы емес. Қазақта бір сөз бар ғой. Киімнің жаңасы жақсы, адамның ескісі жақсы деген. Сол сияқты дәстүрдің, мәдениеттің, құндылықтың ескісі жақсы. Әрине, оның жаңағы заманауи үлгісін болмаса заманға бейімделген түр сипатын қалыптастыру мүмкін. Бірақ біз мысалы көп жағдайларда Наурызда осы бұрынғы қонақжайлылығымызды, осы бұрынғы кеңпейілділігімізді, осы бұрынғы жаңа дастарханымыздың есігіміздің ашықтығын, осы бұрынғы жаңа ағайындардың арасында қарым-қатынасты аңсаймыз. Ал енді екінші жағынан жаңалығы жаңару деген ол әрине біздің санамыздың жаңғыруы. Яғни біз өзіміздің мәдениетімізді сақтай отырып өркениетті елдер қатарына қосылуымыз керек. Ол Наурыз деген сөз бәріміз атпен түйеге мініп алып жаңа ауыл аралап қыдырып жүрек деген сөз емес. А біз қазіргі заманауи үлгіде де былай жатқан кезде Наурызды атап өтуімізге болады. Яғни технологиялық жағынан, өркениеттік жағынан, әлемдік даму жағынан біз қанша дамымасақ та өзіміздің құндылықтарымызды соған бейімдеп алуымыз керек деген мәселе ғой. Сондықтан да бұл жерде жаңағы мына тез түсінік қалыптасып қалмау керек. Жоқ, бұл бір орта ғасырларда болған біздің құндылықтарымыз, ол дәстүрдің қазір бізге керегі жоқ. Қазір басқа дәстүр, қазір басқа дәстүр деп жүрген дүниелердің көбісі азғындық. Қазіргі жастардың кейбір құндылықтық деп жүргендер құндылық емес. Қазіргі кездегі жаңағы біздің Еуропадан басқа да мемлекеттерден келіп жатқан әртүрлі салт жоралғылар, немесе ритуалдар, бұл біздің санамызды, ұрпағымызды бұзатын дүниелер. Түбінде біздің демографиялық тұрғыдан тығырыққа тірелуімізге алып баратын дүниелер, тәрбиелік тұрғыдан адамгершілікке жат дүниелер. Оны біз былайша айтқан кезде қабылдамауымыз керек. Неге десеңіз, иә дұрыс, біз оның ғылымын, технологиясын, өркениетін қабылдаймыз, жаңалығын. Бірақ мәдениет тұрғысынан қараған кезде халықтың мәдениеті бұл оның тәрбиелік, адамгершілік негіздерін қалыптастырады. Сондықтан да мысалы өркениеттің жөні осы екен деп біз отбасы құндылығын құртып алсақ, бұл үлкен қасірет. Өркениеттің жөні осы екен деп әке мен бала арасында қатынасты құртып алсақ, бұл қасірет. Бұл өркениеттің жөні осы екен, демократия, құқықтың жөні осы екен деп бір бірімізге бағынбай кетсек, бұл қасірет. Жалпы кез келген нәрсенің өлшемі бар. Абай айтады ғой, бар нәрсенің жаңа құшпақ, сүймек, мал, жимақ бәрінің өлшемі бар. Өлшемін асырсаң жаңағы нәжіс шығады деп. Сондықтан да өлшем ол. Біздің шығыстық өлшемде адам мен адамның қатынасында негізгі өлшем бұл руханият, ізгілік, парасаттылық, адамгершілік, тазалық. Міне тіпті бір бірімізге сенім артқан кезде де осы құндылықтарды бағалаймыз біз. Содан кейін біздің дала заңымызда қалыптасқан намыс деген дүниелер бар, ар деген дүниелер бар, ұждан деген дүниелер бар. Осының бәрі біздің руханиятымызда жатыр. Біз бір Наурыздың ішінде жатыр. Сондықтан да біз осыларды жоғалтып алмай өркениеттің көшіне еруіміз керек деген дүниені түсінемін мен. Ал егер осыны жоғалтып алатын болсақ, онда біз ұлттық болмысымызды жоғалтып аламыз. Біртіндеп-біртіндеп оған қатысы бар тілімізді жоғалтып аламыз. Біртіндеп-біртіндеп оған қатысы бар салтымызды, мәдениетімізді жоғалтып аламыз. Сосын біздің буын айтып отырады, бұрын болған деп. А бізден кейінгі буын оны есіне де түсіре алмайды. Неге десеңіз, ол басқа ұлтқа, басқа халыққа, тіпті кейбір басым халықтардың жаңағы ассимиляция дейміз ғой, ішіне сіңіп кету қаупі де бар. Сондықтан да біз осы нәрсе тұрғысынан өркениет көшіне өзіміздің бояуымызбен, өзіміздің құндылығымызбен енетін болсақ, басқалар да бізге қызығушылықпен қарайтын болады. Бұл қазақтардың киімі бөлек, қазақтардың дәстүрі бөлек, қазақтар Наурызды басқаша тойлайды. Қазақтардың былайша айтқан кезде мерекесі, ұлттық мерекелері басқаша деген сияқты дүниелерді қарайтын болса, олар да бізді бағалайды. Сол себепті де біз Наурызға ерекше мән береміз. Кеңшілік мырза, жаңа өз сөзіңізді айтып өттіңіз, басқа дәстүр демекші, енді мына дін тұрғысынан алатын болсақ, өзіңіз дін танушы болғаннан кейін, енді бүгінгі таңда өзіңіз де көрген шығарсыз, қоғамда қызу талқыға түскен біршама жаңа ұлттық құндылықтарымызға, дәстүрге қатысты бір пікірлер айтылды әлеуметтік желілерде. Мәселе жаңа домбыра харам деді, беташар ширк деді, тағысын тағы, енді өзіңіз естіген шығарсыз. Енді бұл тұста ұлттық болмысымыздың, ұлттық құндылықтарымыздың көрінісі болған Наурызға қатысты мұндай сыңай да пікірлер айтылуы мүмкін бе, дін тұрғысынан Наурызды алатын болсақ?
айтылып жатыр. Жалпы біз мен мына нәрсені түсінбеймін. Түсінбегенде қалай? Кейбір азаматтарымыз я дінге бет бұрыш жасайды, біз оған қуанамыз. Өйткені діннің ішінде имандылық бар, діннің ішінде ізгілік бар, адамгершілік бар. Өйткені біздің қанша ақын зиялыларымыз, ағартушыларымыз, ғұламаларымыз, әулиелеріміз, әмбиелеріміз осы дін арқылы көптеген рухани жетістіктерге жетті. Кешегі абайлардың шығармасын оқысаңыз да, шәкәрімдердің, машһүрлердің бәрін оқысаңыз да, ішінде имандылық бар, дін бар. А бірақ біз мынандай нәрсені дұрыс түсінуіміз керекпіз. Жалпы діннің ішінде бағаланатын, құндылық саналатын дүниелер, мысалы, ораза айт деген дүниелер бар, құрбан айт деген дүниелер бар. Е, бұл жаңағы зекет беру, пітір садақа деген дүниелер бар. Бұның барлығы діннің ішінде болғанымен, бұл біздің дәстүрімізге де араласып кетті. Яғни біз оны діннің бір құрамдас бөлшегі деп қана қарамаймыз, оны біздің құндылық дәстүр деп қарай береміз. Ал екінші жағында біздің наурызымыз бар, басқа да жаңағы көрісулеріміз бар, басқа да мерекелеріміз бар, басқа да жаңағы өзіміздің атқаратын жаңағы сүннет тойымыз бар, шілдеханамыз бар, бесік тойымыз бар деген сияқты дүниелер ғой, тұсаукесеріміз бар. А оның барлығы дінде тікелей айтылмағанымен ол ұлттың құндылығы. Сол үшін мынандай нәрсе дұрыс түсіну керек. Діннің құндылықтары міндетті түрде ұлттық құндылыққа қарсы қойып көріп, ұлттық құндылықтарды соның аяғына жығып беру деген нәрсе, бұл бір халықты жоюдың алғашқы қадамы. Сондықтан да, мысалы, ислам діні араб қоғамына келген кезде арабтың құндылығын жойып жіберген жоқ. Арабтың мәдениетін жойып жіберген жоқ, олардың киімін жойып жіберген жоқ, олардың өмір сүру стилін жойып жіберген жоқ. Олар сол үйде өмір сүре берді, сол киімді кие берді, сол атты, сол түйені міне берді. А бірақ жаңағы адамгершілік жағынан, имандылық жағынан, қасірет жағынан, өтірік айту жағынан, басқа да діннің ішінде тыйым салынған дүниелермен, ішімдік басқа да жаман қылықтар жағынан оларды ағартты. Сондықтан да біз дінді қабылдаған кезде сол ұлттың ішінде иә діннің негізгі қағидаттарына қайшы келетін, Құдайдың жаңағы былайша айтқан кезде айтқан бұйрықтарына қайшы келетін дүниелер болса, біз оны сол заманнан ақ ғалымдарымыз, ағартушыларымыз оны көптен тыйған болу керек. Ал енді ол бүгінге дейін жалғасып келген болса, демек оның дінмен сабақтастығы бар. Немесе дін оған қатысы жоқ, немесе дін яғни тікелей оған былайша айтқан кезде тыйым салмайды. Мысалы, тамбур деген арабтарда аспап бар, ұрмал аспап. Ұрмал аспап халал дейді. Яғни арабтар ойнаған үшін. Ал домбыра деген қазақтың шертпелі аспабы қалай харам болу керек? Өйткені бізде тамбур жоқ. Бізде дауылпаз болған, соған ұқсас болған. Сондықтан да ұрмал аспаптар халал, шертпелі аспаптар харам деген дүние жоқ. Яғни бұл қандай да бір мемлекеттің, немесе ұлттың дәстүрін жою арқылы, оны нейтралды жағдайға түсіру арқылы ассимиляцияға ұшырату қаупі. Сондықтан да біз өзіміздің ғасырлар бойы келе жатқан дәстүрлерімізді, қаншама ақын жырауларымыз болды, термешілеріміз болды, күйшілеріміз болды. Олар діннен алыс болды ма? Жоқ, діннен алыс болған жоқ. Сол кезде параллельді түрде қанша дін ғұламалар өмір сүрді. А олар неге айтқан жоқ, мынау харам деп. Сондықтан да діннің ішінде қандай да бір ұлттың мәдениетіне қатысты нәрселердің барлығы харам деп қарау үрдісі, бұл жаңағы дәстүрді, құндылықты жоюға бағытталған үлкен бір шабуыл. Сонда біз бұл нәрселерден, иә, эмоционалды түрде біреулер айтып жатуы мүмкін. Діннің ішінде жоқ нәрселердің барлығы, болмаса мен білмейтін нәрсенің барлығы, дінде жоқ нәрсенің барлығы харам деп, олай бір сезімді діндарлықтың өзі түрлері бар. Соның ішінде жаңа интеллектуалды діндарлық деген бар, сезімге негізделген діндарлық деген бар. А діндарлықты біз сезімге негіздемеуіміз керек. Оны қарап, байсалды байыпты түрде, мысалы қазақтың бесік мәдениеті. Мысалы сіз бесік, арабтар бесікке жатпайды деп бесік харам демейсіз ғой. Немесе арабтар сандыққа затын салмайды деп сандық харам демейсіз ғой. Ағаш төсекке жатпайды деп ағаш төсек харам демейсіз. Пайғамбардың кезінде төсектің өзі қыт болған, яғни былайша айтқан кезде сирек болған. Сондықтан да бұл нәрселерді бәрін дінге қарсы қоя беру, бұл өзіміздің ұлтымызды өзіміз жоюға бағыттау. Сондықтан да эмоционалды түрде кейбір азаматтар айтып жатады, наурызға да қатысты айтуы мүмкін, бұл кезінде зарастризмнен шыққан, отқа табыну шыққан кезінен қалып келе жоқ, сол кезеңнен бері жалғасып келе жатқан мереке. Наурыздың жаңағы күн мен түннің теңелуі деген дүние, мынау жаңағы аққа ауыз тию деген, ауыз жету деген дүние, малдың төлдеуі деген дүние, ақ мол болсын, ұлы соң болсын деп бата берілу деген дүниенің барлығы біздің көшпелі өмір салтымызбен тікелей байланысы бар. А бірақ оның мазмұны түгел исламдық. Неге дейсіз ғой? Мысалы, наурыздың ішінде біз көже береміз, көпшіліктің есігін ашамыз, ағайын туыспен көрісеміз, кешірсеміз, құшақтасамыз. Бұның барлығы ораза айтта, рамазан айтта жасалатын сияқты ағайынның бірлігін арттыру. Сондықтан да бұл жерде жаңағы атына қарап, жаңағы затына қарап, болмаса шыққан баяғыдағы тегіне қарап исламға қарсы қоя салуға болмайды. Ислам бүкіл халықтың ішіндегі мәдениет дәстүрлерінің барлығын түбегейлі тазалап тастап, содан кейін өзінің құндылығын орнатуға келген дін емес. Ол қайшы келетіндерді ақырындап реттеп отырады.
ал кайшы келмейтин дүйнөлөрдү ар кайсы дамытып отурабыз. Сонтан да исламдагы жок нерселер, тыйым салынмаган нерселерге де харам деп аягасынан чыгаруудун, бүйрөктөн сыйрак чыгаруудун кажети жок. Кеңшилик мырза, көп рахмет. Осындай түшүндү пикириңизге, сондай бир сүбөлү сұхбат болуп, биздин көрүмүнүбүзгө өтө сондай бир пайдалуу акпарат айттыңыз деген сеним менен бүгүнкү сұхбатыбызды кортундайбыз. Энди мерекелик бағдарлама болгондан кийин өзүңүздүн ажырма лебизиңиз болсун. Энди курметтүү отандаштар, азаматтар, мынау эл болом десең бесигиңди түзө дейт. Сондан да биз биринчи осы өскөлөң урпакка дурус өнөге калдыра билүүбүз керек. Экинчи мынау жаңагы кез келген жакшылык ал жакшы ойлоодон басталат дейди. Пайгамбардын да хадисинде бүкүл амалдар ниетке байланыш деген. Ниет деген сөз ал ой сана. Сондан да биз осы өзүбүздүн ниетибизди, өзүбүздүн оюбузду, өзүбүздүн санабызды осы Наурыз мерекеси карсаңында биз жаңартып алсак, казіргі мынау капиталистік қоғамда әртүрлі нарықтық жағдайда күйбең тіршілікпен жүріп санамыздың жаңағы салмақ түсіп жататын жағдайлар өте көп кездеседі. Қоғамда да кішкене шаршау, жабығу, жалығу деген нәрселер бар, өйткені біз бәсекелеске түсіп кеттік. Өміріміздің өзі бәсекелестікке айналып кетті. Сондықтан сол бір күйбең тіршіліктен бір сәтке сергіп, санамызды жаңғыртып, жақсы ойлап, жақсы сөйлеп, жақсы пікір айтып, бір-бірімізге жылы лебімізді арнап жүретін болсақ, менің ойымша қоғам жақсы болады. Қазақ айтады, жақсы сөз жан семіртеді, болмаса бата мен елге көрсетеді дейді. Ұлы соң болсын, ақ мол болсын, барлық қазақтың отбасында тек қана жақсылық болсын, сәбидің үнінен басқа қасірет естілмесін деп тілеймін. Жақсы күндерде жолыға жасын. Айтқаныңыз келсін, осы тілегіңізге, жылы лебіңізге біз де қосыламыз, өзіңізді де келе жатқан ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймыз. Уақыт тауып сұхбат бергеніңізге көп алғыс. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық, сұхбат алаңында эфирімізде қонақта болған теолог, дінтанушы Кеңшілік Чыхан. Ал әзір сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз, эфирде қайта жүздескенше.